Абзалдың неге көңіл күйі жоқ десеңіздер, кешегі келеңсіз жағдай үшін мен кешірім сұраймын. Ол жерде біздің асабалардың еш кінәсі жоқ. Тізімді ұсынатын негізінде редактор. Және ол жерде бір-екі адамның есімі қалып кеткен екен. Оның ішінде Мұса болды, және біздің Абзал. Сондықтан кеше енді әлеуметтік желіде де көріп жатырмын, бірақ бұл қасақана, я болмаса әдейі ұйымдастырылған дүние емес. Біз не үшін өз қатысушыларымызды олай бөлектейміз дегендей. Кешеде енді Абзалдың редакторы өзіне түсіндіргендей болды, бірақ Абзал түсінбеген сияқты. Негізі ондай ой болды. Яна ханым, мен бұл жердегі мақсатым негізі ол бет ашарда атма айтылмау емес қой, негізі деді. Адамда көңілі болады да, просто бір емес, мен бір рет мақал түсіндім, бір рет мен ұмытып кетті. Енді екінші реттен ұмытып кете береді, мен сыртта жатқан бір пакет не емесім ғой. Мысалға адамда көңілі болады да, ол мен мақсатым бұл жерде мен атма айталу емес, просто бүкілін солай айтып, и тек қана мен ақ қалып кете берген маған неприятно ол. Шыны керек. Мен де адаммын, өзімді уважать етемін. Не істеймін, мен сондықтан айтайын деп отырмын, ендігі бір бет ашарлар болып жатса, мен келмей қойғаным дұрыс, қайта-қайта өйтіп жерге таптала бергеннен. Абзал, енді саған айтып жатыр ғой, енді кешірім сұраймыз деп жатыр, осындай келеңсіз жағдай үшін деп жатыр. Сен оны түсінушпен. Сен, Альбина, оны өзің басыңа келгенде түсінесің, қазір айта бересің мына жерде отырып. Сен қазір ашуға боялдырып жатсың ғой. Қазір сен ашуланып, қазір не айтып, не қойғаныңды білмей отырсың ғой. Сен қыз емессің, сен ер азаматсың ғой. Құдай-ау, не болды сендерге бүгін? Бір емес, екінші адам уже назданып отыр. Не айтасың, қойшы, Альбина, сөйлемей қойшы. Қаршы. Мен шындықты айтып отырмын сен бетіңе. Диана ханым, Абзал түсінбей отырмын, ол сенде вообще басқа проблема жоқ па, ренжитін зат па ол деген. Ол жай ғана бір ашып. Жігіт бар ма араларында сөйлейтін конкретно? Жоқ, мен айтайыншы, Абзал Харди деген сайын, Абзал, сен өзіңді жылды санап кеттің ба? Ода тұрған ештеңке жоқ, атың аталмай қалса. Ничего страшного, мен де атамаса, мен ренжімес едім мысалы. Ничего страшного, сен каждый затты көңіліңе ала берсең, бұл жерде, бұл студияда не болмады? Не болмады мұны? Мысалы, менің басынан қаншама жағдай өт, мен ренжіп отыра берем бұл жерде? Мен ренжіп отыра жоқ, өзімкін айтып атырым, түсінесің ба сен? Енді сен ашуыңды тарқататын кез болды ғой уже. Наздана бересің ба? Ашуыңды жібер, ренжіме. Абзал олай ренжудің қажеті жоқ. Негізінде просто айтып атырында, солай айтпай кеткені дұрыс шығар мүмкін. Просто мен де басында Темірлан мен Мадинаның той болған кезде, бет ашар болған кезде, әсем сияқты енеден құдай сақтасын деген кезде де оған да көндік қой. Лучше ондай сөйлеуден бір қатты бірдеңе айтқаннан көрі, лучше осылай бір айтпай кеткен дұрыс сияқты. Иә, енді мына жерде Абзалды да түсінуге болады, Диана ханым, негізі сөйлес жүріп қой бірге, өткенде де настроение үшін жоқ дегенде, неге мен ұмыт кете береді, не істеп қойдым деген сияқты. Енді бұл жерде енді шыны керек сондай да болып қалған шығар. Енді мәселе мен не істеп қойдым, не істемедім дегенде емес қой. Мен түсіндіріп жатырмын мән-жайды. Редактормен сөйлестік, неге олай болып қалды, неге қателік жібердіңіз деп барлығын ол кісіден сұрадық. Енді адами фактор деп жауап береді де ол, кешіріңіздерші мен деп ол кісі бізден кешірім сұрап жатыр. Барлығын кәдімгідей қосып тізімге жазған кезде Абзалды ұмытып кеткен, есінен шығып кеткен. Диана ханым, оған қатып қалған еш нәрсем жоқ. Просто жоқ, мен олай болды, бәрі қайттан менен кешірім сұрасын деп атқан мақсатым да жоқ. Просто сәл адамды орнына қойып сыйлай білу керек те, сыйлағаннан кейін мен де сыйлап жүрмін мысалы, кім болсын осы жерде. Енді біздің сізге деген сыйластығымыз сол жерде сіздің есіміңізді жазбай қалғанымызда емес қой, Абзал. Мен сізден бірінші кезекте осы жерге ортаға шығарып, кешірім сұрап отырмын. Кешегі келеңсіз жағдай үшін бізді кешіріңіз. Өйткені ұжым болғаннан кейін, той болды, мәре-сәре болып жүрген кезде ұмытылып кеткен екен. Иә, біздің тарапымыздан кеткен қателік. Мен сізді де түсініп отырмын, ел алдында барлығын жақсы бір ұйқаспен шақырып жатыр, барлығына әзілдерін айтып жатыр, өлеңдетіп шақырып жатыр. Сізді қаншама 25 қатысушының ішінен ұмытып кеткені болмады, иә. Ол жігіттерге бізде айттық, кешіріңіздер, бізден кеткен қателік, сіздер сынға ұшырап жатырсыздар деп. Енді біз қалай өзгерте аламыз? Бізге бір ұсыныс жасайсыз ба, білмеймін. Сіз кәдімгідей қазір мені сыйламайсыздар, менің бір орным жоқ па деп айтып жатырсыз. Жоқ, нормально бәрі. өзімін айттым главное. Өзім осы жерде қазір осылай айтпағанымды өзім кешірмейтін едім. Жанақын. Абзал енді бір жағынан орны бар. Енді көңілің етеді ғой, барлығы шығып салып жатыр. Енді мен неге нетпедім деп отырсың ғой. Енді өзіңдікін айттың, бірақ обидаңды енді жібере сал болды. Онымен енді білесің ғой, ары қарай ештеңке болмайтын. Жанақаным мені бастаған өзі айтып отыр, кешірімде сұрап отыр. Болды, жібере сал болды. Ешкімге де ренжімей қой. Главное, өз алдыңда сен өзіңдікін айттың, шығып. Жанақанымдік де бізде мысалы айтып отырмыз де. Жібере сал болды. Қатты қапаланбай қой, оны ертіп кетіріп. Сен айттың, жіберем. Алжың ғой. Саран шақырайық. А? Қош келдіңіз, Сара. Саламатсыздар ма? Қал жағдайыңыз қалай, көңіл күйіңіз? Жұма қабыл болсын. Амин, сіздерге де. Кездесулер, таныстық, барлығы қалай болып жатыр? Кездесулер бәрі жақсы, таныстық жақсы жалғасып жатыр. Сурет видео бар екен, тамашалайық, көрейік. Сенің әр түрлі сұрақтарыңнан кейде жауап тапалмай. Махаббат ертегі жазу емес, оны жеткізем қалай. Мен өзіңнен басқаны ойлаған емеспін. Сүймеген болсам өмірлік уәдеп емеспін. Сен жалғыз кейіпкерсің барлық елестің. Сол елестің, сол. Бір-бірлеріңізді жақсы танып жатырсыздар ма? Қалай болып жатыр барлығы? Бір-бірімізді жақсы танып жатырмыз. Әңгімемізде жарасып жатыр. Енді арасында келіспеушіліктер болып қалады. Енді бәрі идеально болып кетпейді ғой. Вроде бәрі жақсы. Кездесу күнделікті. Абзалдың бір сөзі бар еді, бір күн көрмесем, тұра алмаймын, күнде эфирден шығып кездесем Сарамен деп. Кездесу күнде, иә. Не, Абзал? Я сол кездесіп жүрік, бірақ айтамда бір келіспеушіліктерім айдашыдан нәрселерден шығады ғой сол. Былай негізі соның біреуін айтып кете салайын, машинада отырамыз екеуміз. Екі қыз кетіп бара жатқан, біреуі әдемі екен де, соған бүйтіп қарап қалдым да мен. Сөйтсем, ренжіттен барсай соған деп. Мен айтам да, оларға жай көзбен қараймын, сенің қасыңда отырмын ғой деп. Сондай-сондай, бірақ ренжісі көпке бармайды, бір 2-3 минут қо. Қызғанып қалдыңыз ба? Қашан апсалын? Жоқ, ондай келіспеушіліктер болып қалады. Мен мысалы бір мысал келтірейін. Екеуміз отырамыз, Инстаграм, екі көзі Инстаграмды алмайды. Мен тастар соткынды деп айтам да. Сонымен қыздар жазады ғой, жазады. Ладно, жазсын, рахмет деп жаза сал, болды дейм да. Ол дальше кірет, суреттерін ақтарады. Мен айтам, не істеватсың сен? Десем, мен, сенің көзімше істеватырым ғой. Даже мен көзімше істемедім. Сен наоборот маған көрсетпесе ондайда. Ақтары. Жоқ, наоборот қой негіз, сенің көзіңше көрсеткен дұрыс қой, тығылып алып бүйтіп отқаннан гөрі. Мен жоқта істедім ондайды. Негізі қызғанасыз? Енді ол бір түрлі дайын, сен қасына отырып қыздарын сүрет. Мен сүйтсем қалай? Жігіттерді қарап сүреттен. Иә, өткен жол көрдік қой, сіз жауап берген кезде мәселе қай жаққа дейін баруы мүмкін екенін. Бір рахмет онда тұрған, мына жерде. Зерттеу дейсіз ғой. Ондай нәрсе Сараға ұнамайды екен. Кезгілген ұнамайды. Алдын ала мамасынан кешірім сұрайын. Кеше қинадым бұл Сара қызды. Барғысы келмеді негізі, бірақ осы жерден шыға салдым да, бар машинаны жөндетіп қайттық екеуміз бірге, содан қайтып келіп үйге келіп үйді тазалатып кірім жуғыздым, сынап көрдім мен бұл қызды. Енді дұрыс қой, мен енді үй шаруасында қандай екенін көру керекпін ғой. Мөлдір? Мына жерде Жанахан андай таныстық емес, Айта берсінші қам ойы. Бір уже ерлі зайыттылар сияқты болып кетті ғой. Жаңа видеоларға қарасақ та уже жұп болып, кәдімгідей қыз жігіт болып жүрген. Енді мақұл өйстіп, біраз созып жүре берейін деп тұрсыңдар ғой да, негізі видеоларға қарасаң кәдімгі жұп болып жүрсіңдер. Қашан енді жұп боласыңдар? Олар сенің барлығын апару үшін. Қазір. Бәрін тексеріп жатыр екенсің, барлығын көріп жатыр екенсің. Енді көңілінен шығып жатқан шығар. Барлығын үлгеріп, үйшілерің не деп жатыр? Ақкөл деп жатқан шығар. Енді біз жақта айтады ғой, сразу қыз жақсы болып жатса, давай тарт үйге қарай болды. Көп жүре бермей. Жаңағыдай алып қашып кету дегендер. Жоқ, әлі ондай әңгіме болған жоқ емен. Жалпы көңілден шығып атыма, барлығы жақсы ма? Болашағың ретінде көре алдың ба? Көріп жатырмын әлі. Әлі қанша нәрсе бар әлі көретін. Сонда да бауырым маңдай әлі табалдырға аттамаған қызды үйге барып тексергенің енді қателік екен. Шыны керек. Ол менің өзімнің отбасымның үйі емес қой, тұрақты жерім емес мысалға ше. Түсіндің бе? Сара, сіз оны қалай қабылдадыңыз жаңағыдай осындай үйіне бару дегендей? Енді мен айтып кетейін. Кеше Абзал эфирдан шықта ашулы болып, маған звондады, сразу шық деді, даусынан ашуланып тұрған байқадым да, ештеңке сұраған жоқпын, үй жаққа шығып тұрдым. Сөйтіп жол жөнекей бәрін түсіндірді, жаңа машина жөндейтін жерге бар, машина жөндеттік. Сонымен қайтып келе жатқанда бұл өзіне жағына қарай келе жатты. Киімдерімді алшы, үйге апарып тастайық деді. Үйге кірдік, потом көмектесші, үйде бірыңғай балдар тұрады, үй шашылып жатыр, көмектесші деді. Алдадым сөйтіп. Дана ханым, айтып өтсем болады ма? Жаңа негіз сөз маған беріліп еді, Хамрақұл енді сөйлеп кеттік кішкене. Жарайды, енді Сара жауап беріп жатыр ғой, жұп болмай тұрып, жігіттің еше ол жігіттермен, басқа жігіттермен баратын, ол қаншалықты дұрыс ол. Болашақта сіз деген, бұл енді қалатын нәрсе ғой, көп адам көреді, болашақта сіз. Егер сіздерде ол дұрыс болмай жатса, сіздер айырылысып кетіп жатсаңыздар, ол қаншалықты дұрыс ол, сіздің болашақ ата-енеңіз, күйеуіңіз, солардың алдында сізде ол қарадақ болып қалмайды ма осы нәрсе? Не қалатын нәрсе? Жігіттің үйіне бару. Қалатын нәрсе емес. Жоқ, енді Абзал былай ғой, айтып отырғанын бір жақтан мөлдірдің де айтқаны дұрыс. Өйткені, егерде енді барлығы жақсы болсын, егерде болмай қалса, бүткіл халықтың алдына келіп, осындай үйін келіп жинатқан, тамағын жасатқан қыз қандай деп адамдардың көзқарасы өзгереді. Ата-анасы бар символикасы естіп отырған олар да мен ойламаймын құптап отыр деп. Жұп болсам мүмкін шығар, бірақ жұптың өзінде де қандай болсын табалдырықтан аттауға негізі қызға 40 үйден дейді ғой негізі. Білмеймін, сендер қай заманда өмір сүріп жатсыңдар. Нормально маған ол. Абзал тұра тұр. Дана ханым, айта кетсем болады ма? Мына жерде қазір бәріміз Абзалды кінәлап жатыр ғой, сен неғып қызды үйіне апардың деп. Бұл жерде сұрақ сізге ол, Сара, қош келдіңіз. Сізге ол нормально ма, жігіттер тұратын жерге барып, сол жақты жинап беру деген? Сіз, мен түсінетінем, сіздер жұп болып, егерде ара қатынастарыңыз. Жоқ, әсем, жігіттер тұратын болғанда бұл. 5 адамның арасына кіріп кетіп, бір өзі жүрген жоқ. Ешкім жоқ үйде, түсіндің ба? Сендер просто таныстық үстіндесіндер де, қазір. Таныстық үстінде болғандарыңа бір жарым, 2 апта ғана болды, всего лишь. Тем более оңашада екеуің. Жарайды. Сара, қош келдің. Негізі алдында айтып едің ғой, қыз жігіттің қасында жүрген қызға байланысты деп. Енді түсініп жатырмын. Қандай сөз, қандай мағына айтқаныңды сол кезде. Енді сен әлі жұп болмай жатырсың, өзің осы ісіңді вообще дұрыс деп ойлайсың ба? Жоқ, мен айтайыншы енді. Мен ол жерде маған заранее айтқан жоқ қой, жүр үйге кір, үй жинастырып көмектесесің деп. Киімдер болды, осында эфирда келген, та өзің қолында заттар болды. Жоқ, не болсын, киім болмасын, бірақ үйіне кіріп оңаша. Мына жерде бізде осы бағдарламада жұп болмай жатып, қол ұстасқанға әңгіме болады. А бұл жерде сендер жұп болмай жатып, үйіне бірге кіріп, кәдімгі ерлі зайыптары сияқты жүрсіңдер. Оның ойы соншалық таза маған, сен де түсіндің ба? Мына жерде қоя қош. Асхат мырза. Мен түсінбей отырмын. Сен білдің ғой, бұл воспринимация етпейтіні ше. Неге позицияға тұрып, сен өзің не үшін айтып отырсың бізге? Зачем сен қызды үйтіп айтып отырсың? Сен білесің, что аудитория оны түсінбейтін. Сен білесің, ертең қыз үйіне барған кезде шешесі звондап айтады, құрт ана баланың көзін, керек емес маған ондай дейді. Не істейсің сол кезде? Мен білмеймін бұлай түсінетіндерін. Білесің сен деп. Қалай білмейсің, қанша түсінбеймін оларды. Олар түсіне ма, түсінбей ма, білмеймін. Нормально қабылдайтындар. А ішінде барлық нәрсені нормально қабылдайтын Асхат, сен неге түсінбей отырсың оны? Мен түсінбеймін оны, басқалар түсінбейді. Абзал мында көріп тұрмыз ғой. Сара, мына же сен айтқан кезде Сара таң қалып қарады, сен айтады деп ойлаған жоқ. Сен өше қыздың абыройын ойламайсың ба? Соны мен түсіндіріп кетейін негізі. Сразу мен айттым, әу деп бәрі миды ашып жіберді ғой. До конца айтып үлгере алмай қалдым сендерге. Мен өзімнің болашақ жарым ретінде қарастырып жүрмін да бұл қызды. И сендер ол жерде не болғанын білмейсіңдер. Мен мысалы кірдік үйге. Бір-екі нәрсені өзім істедім да, кетіп қалдым магазинге деп. Сөйтіп сыртта отырдым. Кесем тап-таза қылып жинақ қойып. Мен солысына риза болдым. Мен соны айтқым келген жерде сендер сразу аласыңдар да жаман жағына. Қалай ол босаға, мосаға. Иә, менде негізі Абзалды қолдағым келіп тұр. Өйткені бәрі жаман жағын ойлайды. Ол просто мынандай ниетпен көргісі келді, болашақ жар ретінде көргісі, реально көргісі келді. Тексеріп жатыр деген сияқты, тұрмыстық үйде қалай, шаруаға қалай деген сияқты. Дұрыс негізінде, просто менде мынандай ситуациялар болады, офиста жүрген кезде, мысалы офисқа барған кезде шашылып жатады сырттар. Енді жинап қоймасын деп қыз алады да барып орнына қоя салады мысалға деген. Соны ішіңе қуанасың да, оны тұрмысқа жақсы екен деген сияқты ше. Диана ханым, айтайыншы. Ақтөре, Зухра ханым. Не, просто айтайын дегенім. Жаңа рекламада екеу ақылдасып алған сияқты өтірік. Рекламада жанына жоламадым да мен. Енді өзің ойланып кеп бір өтірік бір мен далада отырдым деп құлаққа кірмейтін әңгіме айтып отырсың да. Және де екіншіден айтайын, мен айтып біткен жоқпын. Тексеретін сен емес, сенің әке-шешең, болашақ ата-анасы, ата-енесі. Сен не істеп тексересің оны? Сонда мен ата-анам тұрама, мен жоқма, не пределақым ба? Сонда сенің ата-енеңне решать етпейма не сен үшін? Мен таңдауымды қабылдайды, болды. Мен таңдауым қабылдайды. Жоқ, оны... Мен өзім тексермесем, сонда... Бұл бағдарламаны қаншама миллиондаған халықтар көріп отыр, е? И қазір, допустим, Сараға осындай сөз келеді. Сенің сол істеген әрекетің үшін, и және осы бағдарламада отырып, осы әңгімені айтқаның үшін. Сен болашақ жарыңның осында әңгімеде атақта қалған қалайсың ба? Қандай атақ, қандай не сен ойыңнан құрастырып атқан шығарсың, бүйтіп-бүйтіп. Түсінігі бар адам дұрыс жағынан түсінеді деп ойлаймын. Абзал, сен бір ренжіп отырған сен бір дөрекі жоқ шығарсың. Біз не көріп отырмыз, біз соны айтып отырмыз. Сен ренжісең, мына жақта Диана хандарға ренжіп жатсың, бізге ренжіп жатсың. Ренжімей ақ қой, сен өзіңнің қолыңмен істеп алған затың бұның бәрі. Зухра, саған ешкім ренжіп жатқан жоқ, сенде шаруам да жоқ. Сен сөйлемей қойсаң да болады. Мен өзім білем. Былай айтып кетінші, Диана ханым. Абзал, тыңдашы бауырым, былай ғой, сабыр сақта, сен что-то ашуға беріліп кеттің да, басынан ашуланып, уже мына жақта да сыйламайсың, мына жақта да сыйламай кеттің да, сен мына жерде өзіңдікі ғана дұрыс болып жатқан сияқты болып жатыр. Мына жерде өз семьяң ғой, бұлар жаман болсын деп жатқан жоқ. Просто сен дұрыс түсіндіре алмай қалдың, ашуланып тұрып. Негізі сен қызды мақтайын дегенсің, осылай дайын, болашағымды көрем, от, соны түсінбей қалдың да, сен дейді, ашуланба, сендер деп жатсыңдар деп. Біз те сыйла, мына жақта да сыйла, бәрі дұрыс болады, бауырым, сабыр сақта. Рахмет, Ақтөре, Гүлназым. Мен қазір Ақтөреге ренжіп отырмын да, что айтады маған жаңа сол әңгіме болып жатқанда айтып жатыр да, сенен жақсы екен, үйіне барады екен дейді. Ренжімеңіз, сіздің көңіліңізге бола, мен үйтіп сіздің үйіңізге барып тірлігіңізді істеп бере алмайды екен. Сен бойлы жігіттер бар, басқа. Жоқ, былай, Диана ханым. Дұрыс жаман ой кетсін, кетпесін, олай жасай алмайды екен. Маған ондай айтпаңыз. Гүлназым, тоқта. Былай дұрыс жағынан түсін. Былай айттым. Қыз жақсы көрсе, бәрін істейді. Қыз жақсы көрсе, үйіне барғанда емес, бұл жерде дұрыс жағынан түсіндір. Жігіт айтама? Қалай дұрыс жағынан түсінесің оны? Сендер үйтіп жоқ. Гүлназым үйтіп сен үйтіп не істемей қойшы. Мен саған айтып жатырмын. Мен саған мысал келтіріп жатырмым. Қызым, саған айтам, келін сен тыңда деген сияқты. Міне, қандай керемет. Жақсы көргеннен не істеп жатыр? Көмектесіп жатыр. Мен саған айтып жатқан жоқпын. Үйге кел. Үйімді жинап бер деген жоқ. Жоқ, айттыңыз ғой енді. Сенен жақсы екен, ол барады екен дедіңіз. Енді мен айтып тұрмын. Ондай жағдай болса, сіз менен сұрасаңыз да, мен бармаймын. Енді сізге сұрақ қояйын. Сізге қазір просто сұрақ қойында, мысалы, сіздің қарындасыңыз бар делікті, и тұратта жігіті айтады, менің үйіме кел, или болмаса мақыл кемияқта осым папути. Үйімді жинастырып берші, тем более басқа балдар бар екен. Бар болмаяқта осым үйінде тұрады екен. Қалай қабылдайсыз? Жоқ, былай ғой, бұл жерде осылай тыққан жақсы, қарындасыңды мысал қып тыққан жақсы, иә, дұрыс қой. Тыққан жоқпын мен, просто сізден сұрап жатырмын. Ешкім бұл жерде, ешкім әппақ емесіндер, сендерге айтайын. Бәріңнің де білмейміз не істеп жүрген, былай ғой, үйтіп не істемеңдер. Бұл жерде ситуацияны түсіндер. Сіз басқаларға неғымаң, мен айтсаңызшы. Тоқта, ситуацияны түсіндер. Негізі, Гүлназым, Ақтөреден бір мін тауып, сылтау тауып алмай жүрген жоқсың ба сен? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен просто Абзал сізге қатысы жоқ. Мен просто маған солай сұрақ қойғаннан кейін маған тиіп отыр да кәдімгідей. Мен саған сұрақ қойған жоқпын. Сен мақалдағыз қызым, саған келім сен тыңда деген сияқты. Махаббат, сендер просто жаман ойламаңдар дедім. Үйіне барып бүйтіпті деген. Абзал просто нечайна кірді, просто бүйтті. Қыздың өзінің сана сезімі жинай салды үйді болды. Абзал келді, шок болды, соны мақтағысы келді. Айттым, енді например ғой енді сіз жақсы жағынан қабылдаңдар. Мысалы маған айтып жатсыз да, жақсы жағынан қара, ол деген бір жаман нәрсе емес деп айтып жатсыз. Енді сіздің деп мен сізге например деп айтып жатырмын. Қарындасыңызға сөйтсе, ол да жақсы жағынан болды бар дейсіз ба? Жоқ, ол ситуацияға ол жерге түскен жоқпын әлі. Бірақ егер де жігіт танитын болсам, ол уже жігітпен сөйлессем, егер екеуінде серьезный отношение болса, ол болады. Енді не үшін сіздер қазір бұл жерде дауласып отырғандарыңызды мен түсінбедім. Өз араларыңызда қалатын мәселе еді негізінде. Бұл жерде бір-бірлеріңізге қатты дөрекі айтпай-ақ, бір-бірлеріңізді жаман жағдайға қалдырмай-ақ, өз ара шешіп алатын дүниені қазір сіздер ушықтырып, одан бетер араларыңызды суытып жатырсыздар. Ол дұрыс емес. Айтылатын зат болады, айтылмайтын зат болады. Я Жанахан, рахмет, мен үшін мына жерде бір позор әңгіме сияқты да, ертең просто бұл нелерінде қалып кетеді тарихта. Мына жерде сендерге де қатысты, абзал Ақтөре саған да қатысты болып отыр да, оны жақсы жағынан түсініңдер деп жатсыңдар. Оны қалай жақсы жағынан түсінуге болады? Оны жақсы жағынан түсінуге никак болмайды. Ол сен түсінуге байланысты. Әсем, сен қызды неге түсінбей тұрсыңдар сендер? Қызсыңдар ғой сендер. Дұрыс жағынан кішкене бүйтіп айналып болмайды. Байқамай мен Ақтөре кешіріңіз сөзіңізді бөлгеніме, жерден алып жерге салдыңыздар ғой әбден. Е, не істейін? Айтайын ба, не істейтін да? Жоқ, маған мен айтып тұрмын ғой, маған сразу заранее айтқан жоқ, жүр, кір, жинайсың деп. Маған айтты, назаттарды үйге кіргізіп тастайық деді, кіргеннен кейін үйі шашылып кеткен, жинап жүрекші деді. Енді не болды? Барлықтарыңызға жерден алып жерге салып, ағасы, не, так, Гүлназым айтқандай, сенің қарындасың бар деп. Мен ағаларыма сөз істеп жатқан сияқты ғой мына жерде. Сара, қарашы енді, сіздер әлі жұптық ара қатынасқа өткен жоқсыздар, иә? Халықтың алдында таныстық үстінде отырсыздар. Сіздің тарап қыз ретінде мен бармаймын, мен не үшін кірем дегенде әңгіме болу керек сол жерде. Болды ондай әңгіме. Сен болмадың ол жерде. Болды. Енді айтпайсың ба? Альбина, мен айттым, не үшін келіп жатыр жаққа деп. Мен айттым. Айтпадым емес, айттым. Бірақ айтты, назаттарды үйге кіргізіп тастайықшы, үйге кіргеннен кейін киімдері шашылып жатыр екен, мынаны жиыстырып жүрекші деді. Мен зорлап алып кіріп, бол жина деген жоқ қой, неге түсінбейсіздер айтып жатқанда. Сияқты ше, уверен жоқ, сияқты ше, конкретно жоқ. Ертең күні үйленбей қалсаңыздар, Зухра ханым айтып жатыр, жаңа жарнамада сөйлесіп алдыңыздар деп. Мен былай кеттім, абзал білмеймін қақта қалған. Мен гримеркада Мейірімнің қасында болдым. Не деген әңгіме сияқты ше деген. Мен жерде қазір барлығы ашуланып кетіп жатыр ғой. Абзалдың айтуынша, мен Сараны болашақ жарым ретінде қарастырып жүрмін. Кішігірім бір сынақ сияқты ұйымдастырдым дегендей. Ол жақсы да шығар қарастырып жүргені, Сарадан болашақ жарында көретін қасиеттері табалғаны. Бірақ бұл әңгіме тағы да ортаға шықпаса, бұл дау да болмайтын еді. Негізінде дәл қазір қатысушылардың арасында. Және Сара ыңғайсыз жағдайға қалмайтын еді. Мен ойлаймын да? Иә, кінәнің бәрі менде ғой, маған айта берсеңдерші. Жанахан. Сондықтан бұл жерде тағы да сіздер ушықтырып жатқандай болып жатыр да енді. Онсыз да өте ыңғайсыз тақырып. Қазір біздің көрермендерге қарай жеткізу жолдары да өте ауыр болып жатыр да. Бұл бізге жат, андай, мындай дегендей. Енді болып қойған істі керісінше жылы жауып, қолдау білдіріп жіберсеңіз де жақсы. Жанахан, осы жерден сауыртып сары алтын деген негіз дұрыс қой. Мына жерде көбіміз алдық та ашуға бой алдырып жатыр да, и не айтып, не қойып жатқанымыз біліп жатқан жоқпыз негізі былай шындыққа келгенде. Мына жақта Ақтөрелер кетті, мына жақта Абзал кетті. Бір шетінен Абзалдыңкі де дұрыс деп есептеймін, жарын әр положение қойып, көріп, болашақ жар ретінде қарастырғанда. Бірақ бұл әңгіме шықпай қойғанда вообще керемет болатын еді. Иә, өзі сынақ ұйымдастырды, кереметтей өтті, тағы да бір кереметтей қасиетін байқадым. Болашақ жарым осындай өте тап тұйнақтай таза етіп үйді жинайтын болса, қандай керемет болашақта үйім мұнтаздай әппақ тап таза кірлемейді деген сияқты ойды ішінде ғана сақтай салса, ол керісінше керемет болатын еді.